Баршаңызға қайырлы күн, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен қазіргі таңда көпшіліктің сүйікті десерттерінің біріне арналған меренговый рулеттің рецептісімен бөлісетін боламын. Бұл рулет шынымен өте нәзік, дәл ауызда ериді. Видеоны соңына дейін көріп, осы десертті дайындаудың барлық қыр-сырын біліп алыңыздар. Бізге керегі ең бастысы әрине ақуыз 190 грамм, бұл шамамен 6 орташа жұмыртқадан, қант, лимон қышқылы және де кукурузды крахмал. Ең басты ескеретін ереже, ақуыз бен сарыуыз бір-бірінен ажыратқанда 1-1 грамм сарыуыз түсіп кетпеуі қажет. Онымен қоса, осы біздің миксерлейтін ыдысымыз құрғақ болуы керек. Алдын ала сүлгімен сүртіп дайындап алыңыздар. Осы ақуызға шым-шым лимон қышқылын қосып, миксердің төменгі жылдамдығында 2-3 минут шамасында араластырамыз. Осылай көлемі үлкейіп ағарғаннан кейін, қантты аз-аздан сеуіп отырып, тағы миксерлейміз. Миксер жылдамдығы міндетті түрде орташа болуы керек. Қанттың барлығын сеуіп болған соң, қант түйіршіктері меренгада көрінбегеннен кейін ғана миксер жылдамдығын ең жоғарғыға көтереміз. Меренга осылайша өзінің қалпын өте жақсы ұстап, ыдысты кері аударғанда ештеңе ағып кетпеуі керек. Енді крахмалды салып, тағы 20-30 секундтай ғана миксерлейміз. Осы уақытта біздің пеш 150 градуста қызып тұруы керек. Енді осы дайындаған меренгамызды алып, противеньнің үстіне пергамент немесе тефлон қағазын төсеп, соның үстіне біркелкілеп, тегістеп жағып шығамыз. Әсемдік үшін үстіне мен бүгін кішкене осындай миндальды тілімдер септім, бірақ бұл міндетті емес. «150 градуста қызып тұрған пеште шамамен 30 минут ұстаймыз. Осылай беті сәл ғана қызаруы тиіс, уақытын шамадан тыс ұстап қоймаңыздар, себебі меренга қатты кеуіп кетсе, рулет болып оралмай қалады. Үсті осылай құрғақ, бірақ қатты болмауы керек. Меренга суланып кетпеу үшін астына осылай темір тор қойып, және кейін орап қоятындай пергамент төсеп алып, абайлап теріс аударамыз. Және бірге пісірілген пергамент осылай үстіне жабыспай оңай алынуы керек. Енді меренга суығанша кремді дайындаймыз. Менде бұл жолғы крем кілегей және қант ұнтағынан. Тоңазытқыштан жаңа ғана шығарылған, яғни салқын кілегейді құрғақ ыдысқа құйып, қоюланғанша миксерлеп аламыз. Кейін қант ұнтағын қосып, крем формасын жақсы ұстағанша, осылай тағы миксерлейміз. Біздің крем дайын болды. Енді суып тұрған меренгамызды алып, кремді қалауларыңыз бойынша жақсаңыздар болады. Мен осылай көп қылып жағамын, сонда рулет биік, әдемі болады.
және де арасына қалауларыңыз бойынша жидектер қоссаңыздар болады. Менде бүгін құлпынай. Үстіне осы турап дайындалған құлпынайымызды біркелкі салып аламыз. Рулетті біртіндеп осылай қолмен емес, астындағы пергамент көмегімен ораймыз. Және де сол оралған пергаментті босатпай тығыздап, тоңазытқышқа шамамен 1 сағатқа формасын дұрыс ұстау үшін салып қойған жақсырақ болады. Рулетті өз қалауларыңыз, фантазияларыңыз бойынша әсемдесеңіздер болады. Мен бүгін сәл ғана шоколад шашыратып, құлпынай қара тау гүлін қолдандым. Біздің рулет дайын болды. Бұл өте нәзік, әрі өте дәмді десертті міндетті түрде үйлеріңізде дайындап көріңіздер. Бұл десерт баршаңыздың жүректеріңізден орын аларына сенімім мол. Сіздерге видео ұнаған болса, менің каналыма тіркеліп, лүпіл басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Әлі алда өте көп рецепттер болады. Сіздермен болған Төлеуқұл Айзат, баршаңызға сәттілік тілеймін.